Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдаушылар. Бүгінгі дәрістің тақырыбы экономиканы реттеуді қаржы бюджеттік әдістері. Қарастырылатын сұрақтар фискалды саясаттың мақсаттары, негізгі құралдары, мемлекеттік бюджет экономиканы қаржылық реттеудің негізі және салық жүйесі, мемлекеттің экономикалық саясатының әдісі ретінде. Дәрістің мақсаттары мен міндеттеріне тоқталатын болсақ, бүгінде мемлекет пен елдегі қаржы жағдайын тұрақтандыру фискалдық саясат арқылы жүргізіледі. Ол мемлекеттік бюджетті жасақтауында маңызды тетігі және экономиканың макроэкономикалық тұрақтандыру табысы болып табылады. Сондықтан бұл тақырыпты зерттеудің басты мақсаты тұрақты экономикалық дамуды, барлық өңірлердегі азаматтардың әл-ауқатының өсуін, аймақ экономикасының бәсекеге қабілеттілігін қамтамасыз ету үшін мемлекет пен қаржыны реттеу әдістері мен құралдарын анықтау, салық жүйесін дұрыс ұйымдастыру және бюджет тапшылығын болдыртпау жолдарын анықтау болып табылады. Енді фискалдық саясат дегеніміз не? Фискал деген фиск шетел сөзінен мемлекет қазынасы деген мағынаны білдіреді. Бұл салық бюджет саясаты, экономиканы реттеу мақсаты мен бұл мемлекеттік бюджетті табысты толтыру және шығындарды дұрыс бағытқа қою жолдарын ұстанады. Фискалдық саясат мемлекеттік бюджеттің жасақтауында маңызды тетігі және экономиканың макроэкономикалық тұрақтандыру табысы болып табылады. Фискалдық саясаттың басты мақсаты тұрақты экономикалық дамуды және барлық өңірлердегі азаматтардың әл-ауқатының өсуін айқындайтын аймақ экономикасының бәсекеге қабілеттілігін арттыру болып табылады. Бұл жерде енді қарастырамыз фискалдық саясаттың міндеттерін. Бұл бюджеттік жоспарлауды үйлестіру, бюджеттік бағдарламалар жоспарлаудың сапасын жақсарту арқылы мемлекеттік шығындардың нәтижелілігін және тиімділігін арттыру, әлеуметтік реформалар, білім беру, денсаулық сақтау, ауыл шаруашылығы салаларын және қоғамдық инфрақұрылымды дамытуды және басқа да басымды сала қызметін қаржылай қамтамасыз ету. Экономикада салық жүктемесінің ұтымды теңгерімін белгілей отырып, көлеңкелі экономиканың үлесін азайту, мемлекеттік қызметтерге барлық әкімшілік аумақтық бірліктегі халықтың тең қол жеткізілімін қамтамасыз ете отырып, бюджетаралық қатынастардың ашықтығы мен тұрақтылығын қамтамасыз ету. Бюджетті жоспарлау және атқару үдерісінің ашықтығын қамтамасыз ету және мемлекеттік ұйымдар қызметінің тиімділігін арттыру үшін жеткілікті стимулдар құра отырып көрсетілетін мемлекет қызметтерінің сапасын арттыру болып табылады. Мемлекеттің бюджет шығысының негізгі басымдықтарына тоқталатын болса, олар мыналар: әлеуметтік салаларды дамыту, шағын және орта кәсіпкерлікті дамыту, агроөнеркәсіп кешенін дамыту, индустриалдық инновациялық даму, тұрғын үй құрылысының дамуы, тұрғын үй бағдарламасын жетілдіру. Енді бұл жерде әлеуметтік салаларды дамыту дейді. Яғни әлеуметтік салаларға мыналар жатады: білім беру, денсаулық сақтау, халықты әлеуметтік қорғау, тұрмыс тіршілігін қамтамасыз ету. Шағын және орта кәсіпкерлікті дамыту, яғни бүгінде мемлекет шағын және орта кәсіпкерлікті дамытуға көптеген мемлекеттік қолдаулар көрсетіп жатыр. Мысалы, айтатын болсақ, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы кәсіпкерлікті дамытуға арналған 10 қадамды ұсынып отыр. Сонымен қатар бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы, жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасы осы шағын кәсіпкерліктің қолдаудың негізгі бағдарламалар, негізгі көзі болып отыр. Келесі агроөнеркәсіп кешенін дамытуда қазіргі таңда агробизнес, яғни Қазақстанның агроөнеркәсіп кешенін дамытудың 2017-2021 жылға арналған бағдарламасы бар. Осы бағдарламада Қазақстан Республикасының агроөнеркәсіп саласын дамытудың, оның қай салаларына көңіл бөлу керектігін және қаржыландыру көздері толық көрсетілген.
Индустриалды инновациялық дамудың 20-25 жылдарға арналған бағдарламасы бар. Неге осылай бағдарламалар арқылы мемлекеттік бюджеттің шығыстарының негізгі басымдықтары осы бағдарламаларға жоспарланып жұмсалады. Енді қазіргі таңда айтатын болсақ, бюджет мағынасына тоқталайық. Бюджет дегеніміз бұл мемлекеттің өз міндеттері мен функцияларын іске асырудың қаржылық қамтамасыз етуге арналған орталықтандырылған қаржы қоры деп аталады. Бұл бюджетте мемлекеттік кірістердің түсетін көздері және оны қаржыландыру қаражаттың қайда жұмсалу бағыттары көрсетілген. Жалпы бюджет 3 жылға жоспарланады, жоспарланып бекітіледі. Бюджетке ақша қаражаттарын жинақтай отырып, мемлекет өзінің алдындағы әртүрлі саяси жаңа айтып кеттік, әлеуметтік бағдарламаларды жүзеге асыру үшін экономикалық, әлеуметтік, тұрғын үй, құрылыс, денсаулық сақтау, білім беру салаларына жұмсауға бағытталып, осы мәселелерді қамтиды. Қазақстан Республикасының бюджет жүйесі жалпы екіге бөлінеді, екі деңгейден тұрады: республикалық бюджет және жергілікті бюджет. Жергілікті бюджеттер бөлінеді облыстар бюджетіне, Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларының бюджетіне. Облыстар бюджеті оған мыналар кіреді, яғни облыстар бюджеті, облыстық бағыныстағы қалалар бюджеті және аудандар бюджеті. Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларының бюджетке қалалық бюджеттер және аудандар бюджеті жатады. Жалпы бюджет жүйесі дегеніміз не? Бюджет жүйесі бұл бюджеттердің және Қазақстан Республикасы ұлттық қорының сондай-ақ бюджеттік процестер мен қатынастарының жиынтығы. Бюджет құрылымы мынадай бөлімдерден тұрады. Бірінші кірістер, оған салықтық түсімдер, салықтық емес түсімдер, негізгі капиталмен жасалатын түсімдер, трансферттер түсімін қамтиды. Екіншісі бұл шығындар. Шығындарды айтып кеттік, яғни білім беру, денсаулық сақтау, әкімшілік шығыстар, тұрғын үй, энергетика, яғни осы шығындарды қамтиды. Үшінші бөлімі бұл таза бюджеттік кредиттер. Олар бюджеттік кредиттерді өтеуден тұрады. Төртінші, қаржы активтері мен операциялар бойынша салды. Қаржы активтерін сатып алу, мемлекеттің қаржы активтерден сатудан түсетін түсімдерді қамтиды. Келесі бюджет тапшылығы, немесе оның профициті. Яғни келесі бөлімде қарастырамыз, яғни бюджет тапшылығы дегеніміз неді. Екен. Алтыншы, бюджет тапшылығын қаржыландыру немесе профицитін пайдалану. Оған қарыздары түсімі, қарыздарды өтеу, бюджет қаражатының пайдаланатын қалдықтары жатады. Келесі, экономиканы мемлекеттік реттеудің тағы бір тетігі ол салықтар болып табылады. Салықтар бұл мемлекетпен бір жақты тәртіппен заң жүзінде бекітілген белгілі бір мөлшерде алынатын және өтеусіз, қайтарымсыз сипатта бюджетке төленетін міндетті ақшалай төлемдер. Салық қызметтің міндеті бюджеттік табыс бөлігінің орындалуына жауап беретін бірден бір мемлекеттік орган болып табылады. Яғни бұл салық комитеті. Мемлекет салық бюджет саясатын жүзеге асыра отырып, мемлекеттік бюджетті толықтырады. Осы бюджетке түскен салық түсімдеріне бақылау жасайды. Бюджетке түскен салық және салықтық емес түсімдерге қайта бөлу жасалады. Мемлекет әділетті түрде өз шығындарында жаба отырып, елдің әлеуметтік топтарына да қолдау көрсетіп, басқа да шығыстарды жабады. Мемлекет салық жинау арқылы экономиканың әртүрлі саласына әсерін тигізіп, әлеуметтік саясатты жүзеге асырады. Мынау салық механизмі ол мыналарды қамтиды: салық салу қағидаттары, салық түрлерінің жиынтығын, салықты болжамдау мен жоспарлау, салық құқығы мен заңдылығын, салықтарды басқару жүйесін, салықтардың есеп құралдарын, салықтық бақылауды,
салықтарды алудың әдістері, ақпараттық қамтамасыз ету, салық элементтері, салық салу қағидаттарын. Яғни осы салық механизмінің өзіндік әр мына бөлімдерінің өзіндік ерекшеліктері мен ережелері бар. Салықтың реттеу функциясы. Бұлар салық түрлері, яғни салықтың түрлері көп қазіргі таңда мүлік салығы, көлік салығы, жер салығы, салық реттеудің функциясы тағы бір салық преференциялары, салық санкциясы, салық мөлшерлемесі, салық салу әдістері. Яғни осы функциялар, салық мөлшерлемесі, салық салу әдістері барлығы әр салықтың өзіндік салық салу әдістері, әр салықтың өзіндік мөлшерлемесі болады. Осылардың барлығы салық кодексі бар. Сол кодексте әр салықтың түрлері, олардың мөлшерлемесі, толық әдістері толық көрсетілген. Салық салу қағидалары. Салық салудың міндеттілігі қағидасы, салық салудың айқындығы қағидасы, салық салудың әділдігі қағидасы, салық жүйесінің біртұтастығы қағидасы, салық заңдардың жариялылығы қағидасы. Яғни салық салудың айқындығы әрбір салық өзінің айқын болу қажет және әділ болу қажет деген мағынаны білдіреді. Келесі жаңа айттық, бюджет тапшылығы және оны қаржыландыру. Бюджет тапшылық деген сөз бұл жетіспеушілік, тапшылық деген мағынаны білдіреді. Яғни бюджет шығыстарының бюджет кірістерінен асып кетуі. Бюджет тапшылығын қысқарту үшін мемлекет қаржыландырудан несие беруге көшеді. Мемлекеттік займдар алады. Салық салу жүйесін қатайтады. Мемлекетті басқару шығындарын қысқартады. Яғни қаржыландырудың көздері олар ақшалай қаржыландыру және қарыз алу арқылы қаржыландыру болып табылады. Жалпы осы, яғни экономиканы мемлекеттік реттеудің бюджеттік салықтық жүйесі арқылы реттеудің ерекшеліктеріне тоқталып өттік. Осымен дәріс аяқталды. Назарларыңызға рахмет.